тәуелсіздік. Осы бір кең мағыналы сөзде қаншама терең ой жатыр. Егемендік аңсап кеткен батырлар, қуанышпан ғұламалар мен ақындарымыздың талай ғасыр бойы армандаған арманы еді. Тәуелсіздігімізге биыл 29 жыл. Егемен болдық, ел болдық. Осы орайда орталықтандырған профессионал жүйесі ұйымдастырған аудандық көлемінде өтіп жатқан акцияға атсалысып, жас ақын Мұхамедберді Сейітовтың тәуелсіздік күні құтты болсын өлеңін қабыл алыңыздар. Тәуелсіздігіміздің тұғыры мәңгілік биік болсын. Тәуелсіздік күні құтты болсын. Азаттықтың туды қырандай еркін самғаған, асыл арманды ақиқат күнмен жалғаған, ұғынсын елім бостандықты атты бақ құсын сан ғасыр бойы басымызға да қонбаған. Бұл күндікті Батамажан ақылысты, бостаны қалып күмбірліп кетті күйішкі, ешінде бұла қыздар қыздары барғызан, мәңгілік Жаңарды заман жасампаз еліміз жайнаған, төсінде сан мың ұлыс пен ұлтты жайлаған, мұнай мен газы атқылап көкке алтынды, еңбекшілдікпен жадырап кетті байдалам. Бабасын баршален білген бір жүректі баласын қиналмай өтір, алдынан шықса дарасын, көк туың мәңгі желбірей берсін көгіңде айбарлы менің алашым.